Salamasınlar mı kürmetli okuşlar? Bugün bizde 9 sınıf geometri apana sabahımızın takırma vektör, vektörler hamalar koldanu, kolinear, kene kolinear emis vektörler. Bu sabahın takırmına sayı oku maksatı vektörde 2 kolinear emis vektörler bunca jiktev. Vektörün jiktelüü teorema, eğer A jene B nöldük emis kolinear vektörler bolsa, onda B ten T kubitilgen A теңдігі орындалатында жалғыз т санын табылады. Енді мында айтып отыр. Мына теңдік екі жағдайда қарастырады. Егер A векторы мен B векторы бағыттас болса, онда T-ның мәні T тең болады. Модуль B-ны, яғни вектордың ұзындығын A векторының ұзындығына бөлеміз. Ал егер қарама-қарсы болса, онда T-ның мәні тең болады. Bunda da B vektorun uzunluğun A vektorunun uzunluğuna bölemiz. Bırak alını minusten koyamız. Sebep bağıtlar karama-karsı boğandı. Aralay misaldar karastırayga. Misalı, mında birinci esep belirgen, mektep bas-basındağı oğulukdağı. A, B, S, D, E, F, 4, 6 burşunda deydi. Buna tenkitler orındalatınday, T sanı tamdır deydi. Endi siz bası. Now, A, B, S, D, E, F, 6 burşu. Birincisi alayım ben. Birincisi bizde belirledi. A'da vektora teng boladı. T köbeytilgen bolsa. Endi T'ni tabamay bastam. T teng boladı. A'da vektorun bölemin V vektoruna. Yani V vektorunun uzunluğuna. Endi A'da vektor deyip oturganımız nasıl sızbada mına vektora? Vs vektör degenimiz mına vektöre uşısı basıbı. Yani bu vektörler birbirine bağıttas o. Bağıttas bu anken aldı oğun boğana de bana ya. Yani adı vektör bizde vs'dan 2 esi ülken uzunluğu. Yani 2 eselengen vs'a ten oldu. 6 burçtan ülken degen alı. Kabırğasına 2 esi ülken degen ya. Бөлінген басы векторы мына кеу қысқарап тең болады 2-ге. Екіншісін орындап көрейік. CF векторы тең болады T көбейтілген AB-ға. Мұнда да T-ны табам. T тең болады CF векторының ұзындығын AB векторының ұзындығына бөлеміз. Енді алдына минус плюс қоятын, жаңа бағытына қарай табамыз дедік. CF деген вектор қайсы? CF деген вектор мына вектор. Басы C, ұшы F. AV векторымыз мына вектор. Яғни AV. Естеріңде болса, 6 бұрыштың қабырғасы үлкен диагональдың жартысына тең еді. Яғни CF AV-дан 2 деген сөз. Енді мына CF вектор мен AV векторы бір-біріне қарама-қарсы бағытта болғандықтан алдына минус теңбе қоямыз дедік. Тең болады. CF дегеніміз бізде AV векторынан 2 деген сөз. 2 модуль AV. Яғни модуль деген AV векторының ұзындығы. Бөлінген AV векторының ұзындығы қысқарады. Алдында минус бар, яғни бұның жауабы минус 2 болады екен. Түсінікті болды деп ойлаймын. Мен біріншісі мен екіншісін көрсеттім. Қалған үшіншісі мен төртіншісін үйде өздерің орындап көріңдер. Ары қарай. Теорема. Егер A және B нөлдік емес векторлары болса, онда кез келген C векторы үшін C тең T көбейтілген A векторы қосылған S көбейтілген B векторы теңдігі орындалатындай T S сандарының бір ғана жұбы бар болады дейді. Енді сызба. Сызбадан қарайық. Сызбада A векторы мұнда көшіріп A, S векторына келген. B векторы көшіріп мұнда S, V векторына келген. Сонда бізде A, S тең T көбейтілген A. S, V, S көбейтілген B. Ал векторды үшбірш ережесі бойынша қосқан кезде AV векторы AS векторы мен SV векторының
vektörünün kosinusuna teng degenimiz, A'sı SB vektörünün kosinusuna AB vektörü teng degenimiz. Mesela 5-ci mektep paspası okulundan aldım. AB SD vektörlerin EJ vektörler arqalı örnektengdir deydi. 4-5-ci suret, mana aytıp atqan 4-5-ci suret. AB SD vektörlerin EJ vektörler arqalı jiktengdir degen qoy. Bunda sızbada A vektörünü jiktik. Birinci A vektörüne birinci jiktek üçün EJ vektörlerini paralel köçürüp akelim. I vektörünü ak bileyim birinci. I vektör 4 törgüzden turat. Bağıt 10'a qarağan. I özgermeydi. I vektörünü köçürüp ak geldim ben. Şimdi G vektörünü de köçürüp ak bileyim olsun da onun bağıtı joğar qarağan. 4 törgüzden turat. Bırak G vektörünün ışı A vektörünün ışına беттеспей қалды. Сондықтан оған дейін тағы 2 тор көз бар. Созам тағы 2 тор көз. Ол бізде 0,5 G-ді береді. Жартысы ғой. Сонда A векторы бізде тең болады I векторына. Мынау 1 G, мынау жарты G, 1,5 G, 1,5 G векторы деп жіктеледі. Енді бұл векторын жіктейік. Бұл векторы тең болады G векторына қарама-қарсы бағытта, ya. G vektörü öz 4 törgüzden turat. Mına jer 1 G, mına jer ta 1 G. Yani 2 G vektörü eken, 2 G vektörü. Bırak G vektörünün bağıtı joğar qarağandıktan, bizde B vektörü tömen qarap turğandıktan alına minus tañba qoyuladı. Sonda B vektörünün jikkeluwi minus 2 G dep esep aykılady. Ar qaray, S vektörünü jikteyik. S vektörüne birinci jañağıdai I vektörün köşürüp ak bilim. I vektörü mına jerge deyin ak keledi. Ar qaray jetpey turnanın tusuna. Tağı da ar qaray jartı. Mında I vektörü, mına da 0,5 I vektörü. G vektörünü de köşürüp ak bilim mında. Ol G vektörü 4 törgöz. Bağıtı özgermegen däl osılay keledi. Sonda bizde S vektörünün jikkeluwi I vektörü mına da 1,5 bolup, mına 1, mına jartı. 1,5 I қосылған G деп жіктеледі. Келесі D векторын жіктейік. Келесі D векторын жіктегенде D векторын жіктеу үшін мен мында I векторын алып келем. I вектор бізде 2 тор 4 тор көз ғой, ә? Сонда 4 тор көз болғандықтан, мысалға 4 тор көз I векторы болатын болса, қарама-қарсы бағытта 2 тор көз I векторы алдына минус таңба қойылып жазылады. Яғни минус 0,5 болады. 0,5 i болады. Минус 0,5 i вектор деп келеді. Яғни минус 0,5 i. G векторына келем. G вектор бізде 4 тор көз. И арта жетпей қалды. Тағы да 2 тор көз жүрем. Ол 0,5 g. Сонда 1,5 g екен да мынау. T вектор бізде тең болады. Жиктелуі минус 0,5 i қосылған 1,5 g деп жиктеледі. Есеп түсінікті болды деп ойлаймын ары қарай. Келесі 6-шы есеп. Мектеп баспасынан алдым бұнда. A, B, C, D, E, F дұрыс 6 бұрышының диагоналдары O нүктесінде қиылсады. Мына теңдіктер орындалатындай T және S сандарын табыңыз дейді. Жаңағы 2-ші теорема бойынша еді ғой, бұл. Біріншісін алайын мен, сызбамыз дайын болды. Біріншісі бізде AS векторы тең болады T көбейтілген AB қосылған S көбейтілген AD. Енді AS векторын мына жерден сіз өрнектеп сызып алайын. AS векторы былай болады бізде. AS векторын біз AB қосылған VS түрінде жазамыз. Жазылайын мен. AS векторы тең болады. AB қосылған VS. Яғни бұл 3 бұрыш ережесі бойынша еді. 3 бұрыш ережесі бойынша AS векторын AB қосу VS деп жазып алдық. Енді бізде бірінші есепте көрсеңдер AB бар и AD бар, ә? Бізде мынай 3 бұрыш ережесі бойынша қосқан кезде AB бар, AD жоқ қой, AD-ның орнында VS тұр ғой. Яғни VS-ны AD арқылы өрнектеп аламын. VS тең болады. VS вектор деп отырғанымыз мынау ғой. AD вектор деп отырғанымыз мынау ғой.
Altı burçta adı, altı burçtun kasetinde vs kabırğası adı diagonalının jartısına teng de. Sonda adı vektorunun uzunluğunun jartısına teng o. Sonda akep orna koyam endi. Sonda A'sı vektoru teng boladı. A'v köbeytilgen. A'v kosulgan V'sı, yani V'sının orna men A'dı bölüngen 2 degen koyam. Demek A'sı vektoru teng boladı. 1 köbeytilgen A'v deyip jazayın. Aldında koeficient 1. Kosulgan A'dının aldında koeficient 2'den 1 A'dı vektoru deyip jazayın. Sonda bizdeki S izdep oturgan S T degen koeffitsentlerimiz T teng boladı 1-ге, S teng boladı 2-ден 1-ге деп эсепти аяктайсыңдар. Түшүнүктү болду деп ойлойм. Экинчисин, үчүнчүсүн үйдө өздөрүң орундап көрүңдөр. Бул үй тапшырмасы болсун э силерге. Ал осы менен сабагыбыз аякталды. Назар коюп тыңдагандарыңызга рахмат. Каналда болуңуздар. Сау саламатта болуп туруңуздар.